Армысыздар, құрметті көрермендер. Міне Израиль мен Хамастың арасындағы соғыстың қиян-кескі шайқастардың жалғасып жатқанына 2 аптадан асты. Израиль тарапы ресми жариялаған Темір қанжар операциясы жалғасын табуда. Хамас ресми жариялаған Әл-Ақса бораны операциясы жалғасын табуда. Тараптар бір-бірін зымыран соққысының астына алуда. Газа секторын Израиль аяусыз күні-түні бомбалап жатыр. Қазіргі уақытта Газа секторында қаза тапқан азаматтардың саны 5000-нан асқан, оның ішінде балалар мен аналардың саны өте көп. Сонымен қатар 15 000-нан астам адам жарақат алған. Жалпылай алған кезде Израиль Газадағы Хамасқа тиесілі немесе Хамасқа жанама түрде қызмет етіп келген нысандарды ғана атқылап келеміз дейді, алайда бұл шындыққа сәйкес келе ме? Себебі Газа аймағында жойылған нысандарға назар аударатын болсақ, Біріккен ұлттар ұйымының статистикасында 70 000-нан астам ғимараттың нысанның жойылған жайлы айтылады. Бұл ақпаратты Израильдің әскері де ресми мойындай отырып, аталмыш ғимараттардың басым көпшілігінде Хамасқа тиесілі мекемелер болғаны және аталмыш ғимараттардың басым көпшілігінде Хамастың зымырандары, қару-жарақ кешендері сақталды деген ақпаратты жариялай отырып, бұл нысандарға шабуыл жасауды легитимді, яғни заңды деп танитынын айтқан болатын. Бір сөзбен айтқан кезде Газа секторындағы қайғылы оқиғалар өзінің жалғасын табуда. Алайда Израиль тарапы Газаға Хамасты түбегейлі жою үшін құрлық әскери операциясын өткізетінін ресми мәлімдеген болатын. Бұл мәлімдемегеннің тарағанына міне 2 аптаға жуық уақыт болды, бірақ Израиль әскері Газа аймағына жақын маңда әскери техниканы және 300 000-ға жуық әскерін топтастырғанына қарамастан әлі күнге дейін Газаға кірген жоқ. Және Газаға Израиль әскерінің кіруі қандай өзгерістерді әкелуі мүмкін? Газа аймағы үшін бұл шешімнің салдары қандай болмақ деген сұрақ Біріккен ұлттар ұйымынан бастап әлемнің өзге де көптеген үкіметтік емес ұйымдарында талқыланып жатыр. Сонымен қатар бұқаралық ақпарат құралдарының басты талқы тақырыптарының бірі де қазір осы болып отыр. Неге әлі күнге дейін Израиль әскері Газа аймағына кірген жоқ? Оның бірнеше себебі бар дейді сарапшылар, және ең басты себебі бұл Газа аймағына кірген сәтте Израиль әскерінің Хамас тарапынан және Хамасқа серіктес саналатын Палестиндік ислам джихады деп аталатын ұйым тарапынан болатын қарқынды қарсылықтың болуы. Қазіргі уақытта Газа аймағында Хамастың өзінің мәліметіне сүйенетін болсақ 35 000-ға жуық әскери құрылымға мүше азаматтары бар, ал Палестиндік ислам джихадының 10 000-ға жуық мүшесі бар. Яғни, егер бұл екеуін жалпылай алатын болсақ, 40-45 000-ға жуық қарулы топтың Газа аймағында бар екенін түсінеміз. Әрине бұл ақпарат Газа аймағындағы ұйымдар тарапынан таратылған ақпарат, ал Израильдің ақпараты бөлек, және олардың айтуы бойынша Газа аймағында бар жоғы 20-25 000-ға жуық қарулы топ бар. Қазіргі уақытта Израиль әскері Газаны күні-түні зымыран соққысының алып жатуының бірден бір себебі ертең құрлық әскери операциясын бастаған сәтте Газадағы қарулы топтар тығылатын позициялардың барынша аз болуы қажет деген мақсатпен Газа аймағындағы қалалар мен елді мекендерді бомбалап, ғимараттарды үйіндіге айналдырып жатыр. Яғни бұл алда болуы мүмкін ықтимал құрлық әскери операциясында Газа аймағындағы әскери топтардың тығылу позицияларын барынша азайтудың іс-амалы әрекеті деп түсіндіруде. Және Израиль әскері Газа секторындағы ғимараттарды атқылаудың тағы бір себебі ол көптеген ғимараттың астынан Газа аймағында ұзын сонар жүздеген шақырымға созылған туннельдердің шығатын есіктері бар. Міне осы есіктерді бітеп тастау үшін, осы есіктерден шығу мүмкіндігі болмау үшін біз ғимараттарды, оның ішінде мектептер, оның ішінде мемлекеттік мекемелер, оның ішінде діни орындарды атқылаудың басты бірден бір себебі осы туннельдер шығатын есіктер аталмыш ғимараттардың астында жертөлелерінде орналасқан, сондықтан біз оларды әскери мақсатта жойып келе жатырмыз деп мәлімдеп отыр. Сарапшылар Газа аймағына Израиль әскері кіретін болса, бұл Израиль әскері үшін оңай шайқас болмайтынын айтуда. Хамас тарапынан да жалпылай алған кезде құрлық әскери операциясын Израиль жүргізетін болса, ендеше Израиль сарбаздарына Хамастың дайындаған тосын сыйы бар екені бірнеше мәрте мәлімделген болатын. Жалпылай алған кезде Хамас және тағы да басқа осы Газа аймағындағы ұйымдар ұзақ жылдар бойы Газаның астын үлкен жертөлелер, яғни туннельдер желісіне айналдырып жіберген. Қазіргі уақытта бұл туннельдердің ұзындығы қанша екені және олардың саны қанша екендігі белгісіз. Кей деректер бойынша ол 120 шақырымнан 500 шақырымға дейінгі аралыққа созылған және бірнеше туннельдер желісінен тұрады. Жалпылай алған кезде сарапшылар туннельдердің мақсаты бірнеше мақсатта бөлінгенін айтады. Біріншісі ол сарбаздарға және Хамас билігінің басшыларына арналған туннельдер. Бұлар ұзақ уақыт бойы ұрыс жүргізуге және жер астында бомбалардан сақтануға арналған. Сонымен қатар дәл осындай туннельдерде Хамастың
қару-жарақ кешені, зымыран сақтау қоймалары да орналасқан. Бұл бірінші мақсаттағы туннельдер болса, екінші мақсаттағы туннельдер ол экономикалық туннельдер деп аталады. Яғни бұл Газа секторы ұзақ уақыт бойы Израиль тарапынан құрсауда, блокадада жатқан білесіздер. Сондықтан Газаға кіретін заңды түрде 3 қана өткізу бекеті бар. Ол 3 өткізу бекетінің екеуі Израильге тиесілі болса, біреуі ол жаңағы Мысырға тиесілі, Газа мен Мысырдың арасындағы Рафах өткізу бекеті. Міне осы 3 қана бекет жұмыс істеп тұр. Бұл 3 бекеттен Хамасқа қажетті технологияларды кіргізу мүмкін емес. Сондықтан экономикалық мақсаттағы тауарларды кіргізуге арналған заңсыз туннельдер қазылған. Оның басым көпшілігі Мысыр аймағына өтеді. Мысырдың Синай түбегі арқылы Газа аймағына осы туннельдер Хамасқа қажетті құрал жабдықтарды кіргізеді. Ол құрал жабдықтардың ішінде жоғары технологиялар, яғни компьютерлер, смартфондардан бастап қару-жарақтар, оқ-дәрілер, жанармай, тіпті қажет болатын болса зымырандарды құрастыру схемалар, яғни жүйесі және зымырандардың өзінің кішігірім бөлшектері дәл осы туннельдер арқылы ұзақ уақыт бойы жалпы Газа аймағына кіріп келген. Және үшінші мақсаттағы туннельдер ол Израиль аумағына баратын туннельдер, және оны әскери мақсаттағы туннельдер деп атайды. Бұл Израиль аумағына кіретін туннельдер арқылы Хамас бірнеше мәрте Израиль аумағына өтіп әскери рейдтер жасаған болатын. Ол Израиль сарбаздарын ұрлау және ол сарбаздарды тұтқынға ұстау арқылы Израиль түрмесінде отырған палестиндік азаматтарға алмастыру сынды бірнеше мақсатты көздеген әскери операцияларды жүзеге асыруға арналған туннельдер болып саналады. Міне, негізінен алып қараған кезде қазіргі уақытта Израиль әскері Газаға әлі күнге дейін құрлық әскери операциясын бастап кірмеуінің бірден бір себебі осы жүздеген шақырымға созылған туннельдер желісінің болуымен түсіндіріледі. Әскери сарапшылардың айтуы бойынша Хамас және Хамасқа серіктес саналатын әскери ұйымдар бұл туннельдерде ұзақ уақыт бойы бірнеше айға дейін созылған шайқастарды жүргізуге қабілетті. Және туннельдерде аталмыш әскери құрылымдарға тиесілі болатын қару-жарақтан бөлек азық-түлік және тағы да басқа медициналық қажеттіліктер жеткілікті деген ақпараттар бар. Әрине бұл ақпараттарды тексеру мүмкін емес, себебі Хамас және тағы да басқа ұйымдар бұл туннельдердің құпиялылығын аса жоғары деңгейде сақтайды. Тіпті Газа аймағының азаматтарының өздері де туннельдерге кіріп шығу есіктерін білмейді. Ол тек қана Хамас және тағы да басқа Хамасқа серіктес әскери ұйымдардың өкілдеріне ғана белгілі ақпарат болып саналады. Сондықтан Израиль әскерінің барлау қызметінде де туннельдерге қатысты ресми нақты ақпараттың жоғын Израиль тарапы мойындап отыр. Тағы да бір Израиль әскерінің құрлық әскери операцияны бастамауының бірден бір себебі ол батыстық тараптың жасап отырған қысымы, яғни Израильдің соңғы уақытта жасаған соққыларының салдарынан көптеген бейбіт тұрғын қаза тапқандықтан батыс тарапы Газа аймағына кіру одан да көп бейбіт тұрғынның қаза табуына және Израиль билігіне батыс тарапынан еріксіз қысымды күшейтуге әкеліп соқтыратынын айтып отыр. Сол мақсаттарда құрлық операциясы басталмай жатыр деген ақпарат бар. Және ең соңғы ақпарат ол Израиль егер Газа аймағына кіріп құрлық әскери операциясын бастайтын болса, ендеше Израильдің солтүстік аймағынан Ливан жерінде орналасқан Хезболла қарулы топтары Израильге қауіпті күшейтіп, екінші фронт ашылуы мүмкін деген ақпараттар бар. Хезболланың соңында Иран тұрғанын ескеретін болсақ, әрине бұл қауіпті жоқ деп айтуға келмес. Дей тұра Хезболла Израиль сынды мемлекетпен ашық соғысқа бармайтыны түсінікті. Себебі 2006 жылы Хезболла мен Израильдің арасында соғыс болып, Хезболла бірқатар әскери әлеуетінен айырылған болатын. Оның үстіне егер Хезболла соғысқа араласатын болса, ендеше Америка құрама штаттары да Хезболлаға қарсы соққы жасайтынын бірнеше мәрте ескерткен болатын. Дей тұра қазіргі уақытта Хезболла мен Израильдің арасындағы шиеленіс күшейді. Тараптар бір-бірін шекара маңында атқылап, миномет және артиллерия соққыларының астына алып жатыр. Бұл Израиль әскерінің Газаға кіруінен алаңдататыны және Хезболла тарапынан қауіп төнуі мүмкін деген болжамды ескере отырып, Газа аймағына кіру операциясын кейінге шегеруге немесе мүлде тоқтатып тастауға дейін әкелуі ықтимал. Әскери сарапшылар жалпылай алған кезде Израиль әскері Газа аймағына кірместен өзінің әскери міндеттерін шеше алады дегенде болжамдарды айтуда. Ол үшін Израиль Газаны толыққанды құрсауда ұстап, Газа аймағына кіретін гуманитарлық көмекті қатаң бақылауда ұстаса және Газа аймағына жасалатын шабуылды күшейтсе жеткілікті деп отыр. Дей тұра бұл шабуылдардың әсері мыңдаған бейбіт тұрғынның қаза табуына әкеліп соқтыратыны түсінікті. Қазірдің өзінде қаза тапқан азаматтардың саны өте көп. Сондықтан Израиль билігіне жасалатын араб мемлекеттерінің және тағы да басқа әлемдік қауымдастықтың қысымы арта түседі.
Сол себепті де Израиль әскері шабуылдарды жүйелеу мәселесіне көшу мүмкін, яғни шабуылдарды жаппай нысандарды атқылауға қарағанда Хамасқа нақты тиесілі деп табылатын әскери нысандарды ғана ату жоспарына көшуі ықтимал. Қазірдің өзінде Газа аймағындағы азаматтардың және Газа аймағындағы тұрғындардың жағдайы өте қиын, медициналық қажеттіліктер жетіспейді. Газаға азық-түлік күнделікті кіріп тұруға тиіс болатын. Газа аймағындағы халықтың 80% босқындар негізінде саналады, және олар гуманитарлық көмектің арқасында ғана осы уақытқа дейін күн келген. Күнделікті Израиль аумағынан кіретін 2 өткізу бекеті және Мысыр аумағынан кіретін 1 өткізу бекеті арқылы Газа аймағына күнделікті кіретін көліктердің және гуманитарлық көліктің саны жалпылай алған кезде жеңіл көліктер мен жүк көліктерінің саны 500-ге дейін жеткен. Соғыс басталмай тұрып, ал қазіргі уақытта ол көмек толыққанды тоқтатылды. Және соғыс басталғаннан кейін араға 2 апта салып бір мәрте ғана Рафах өткізу бекетінен Мысыр мен Газаның арасындағы гуманитарлық көмек кіргізілді. Оның жалпылай көлемі 39 ғана көлік болды, және артынша бұл өткізу бекеті қайтадан өзінің жұмысын тоқтатты. Яғни 39 ғана көлік Газа аймағында орналасқан 2 миллионға жуық халықтың медициналық, азық-түлік тағы да басқа қажеттілігін мүлде қамтамасыз ете алмайды. Газа аймағындағы азаматтардың азық-түлікпен қамтамасыз ету үшін күнделікті кем дегенде 102 гуманитарлық жүк көлігі кіріп тұру керек деген статистика бар. Қазіргі уақытта кірген көліктің саны мен берілген гуманитарлық көмектің көлемін айтатын болсақ, бұл көлге тамған тамшыдай ғана үлес екенін түсінеміз. Яғни гуманитарлық жағдай Газа аймағында өте қиын жағдайда тұр. Ең қиын және ең қажеттілік дүние ретінде қазіргі уақытта мамандар Газа аймағына жанармайдың жетіспеушілігін айтуда. Себебі Газа аймағындағы барлық генераторлар олар жанармаймен жұмыс істеп келеді. Ал жанармай дегеніміз ол ауруханадағы генераторлардың жұмыс істеуі, көптеген нысандардың тағы да басқа қажеттілік нысандарының генераторы мен жанармай генераторымен жұмыс істеуі дегенді білдіреді. Және Хамастың өзінің жүздеген шақырымға созылған туннелдеріндегі жарықты тағы да басқа қажеттілікті ұстап тұру үшін де осы жанармайдың қажет екені түсінікті. Сондықтан Хамас ұрыс қимылдарын уақытша тоқтату және оған балама ретінде жанармайды алу қажеттілігін ұсынып отыр, алайда Израиль тарапы бұл ұсынысқа келіспейді. Сондықтан қазіргі уақытта Хамас пен Израильдің арасындағы қақтығыстар күшейді, және қақтығыс аясының атыс, ұрыс, шабыс кешендерінің тіпті географиялық ауқымы ақырындап кеңейіп келе жатқанын көріп отырмыз. Ұрыс қимылдары 2 апта бұрын тек қана Газа аймағы мен Израильдің арасында жүріп жатса, қазіргі уақытта оған Израиль мен Ливан шекарасы да қосылды. Ал соңғы тәуліктерде Израиль мен Йордан өзенінің батысында орналасқан Палестина аумағында да бірнеше қақтығыстың болғанын көріп отырмыз. Яғни шиеленіс күшейе түсті. Газа аймағында қажеттіліктер күн сайын артып келе жатыр. Ал Израиль тарапы уәде еткен құрлық әскери операциясы бірнеше жоғарыда айтылған себептерге байланысты әлі күнге дейін басталған жоқ. Қысқаша айтқанда осы. Сау саламатта болыңыздар.